Құдай ақысын жасаймын деп, адам ақысын жеп жүрген адамдар бар. Енді адам құндылығы деген кезде әрине ең басты құндылық дін бойынша да, заң бойынша да адам. Ұлттық құндылықтарды насихаттаудың бірінші жолы ол тіл. Отбасыда кәдімгі өте жоғары деңгейде бізде зорлық зомбылық болып жатыр. Заңды қатайтса да мемлекет осы уақытқа дейін жалғасып жатқан осындай зорлық зомбылық бар. Ақирет күнде әрбір зардап шеккен адам өзінің ақысын талап етеді. Пайғамбарымыз айтады, Алла жолында шәйіт болған кісінің барлық күнәсі кешіріледі. Тек қарызы кешірілмейді. Бір этнос немесе бір дінмен жүретін қазір мемлекеттер жоқтың қасы. Солтүстік Кавказдарының ақсақалдары бізге өте қатты риза біздің елімізге. Зайырлық бұл ғылыми атеизм немесе дінге дұшпандық деген мағынаны білдірмейді. Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін Парасат Ақтау қоғамдық бірлестігінің әлеуметтік жобалар аясында студиямызға қонақ болып, елімізге белгілі теолог, исламтанушы Асқар Сәбин мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгінгі біздің подкастымыздың, сұхбатымыздың тақырыбы ұлттық құндылықтардың маңыздылығы жөнінде. Жалпы қоғамдық қарым-қатынастар, адамдардың арасындағы, осы еліміздегі азаматтардың бір-бірімен арасындағы қарым-қатынасындағы осы ұлттық құндылықтардың рөлі туралы сөз қозғағымыз келіп отыр. Енді қазір қоғамда өзіңіз білетіндей әртүрлі көптеген бағытта, салада әлеуметтік мәселелер күйіп тұр, күн тәртібінен түспей тұр. Осы әлеуметтік мәселелерді шешудегі ұлттық құндылықтардың рөлі, маңызы туралы айтып өтсеңіз. Өте дұрыс айтасыз. Енді Совет үкіметінде бізде белгілі бір идеология болды. Коммунистік, социалистік идеология болды. Қазір біздің конституциямыз бойынша идеология болмайды. Цензура жоқ. Идеологияның негізгі функциясын ұлттық құндылықтар қалыптастырып отыр. Мемлекетіміз жас, негізінде мемлекетшілдік тарихымыз терең дегенмен, қазіргі замандағы мемлекетшілдік тарихымыз жас мемлекетпіз. Ұлт құрылысына қатысты әртүрлі салалардың мамандары жұмыс жасап жатыр. Әрине, қоғам ол да бір дене секілді ауырады, кейде суық тиеді, кейде аллергиясы қозады дегендей. Тура сол секілді қоғамда да діни, экономикалық, қаржыға қатысты, еңбекке қатысты, басқа да мәселелерге қатысты осындай әлеуметтік мәселелер болып тұрады. Бұл дерттер, кейін қоғамдар олардан емделіп жатады әртүрлі жолдармен. Сол үшін мына жерде ұлттық біздің құндылықтарымыз осы әлеуметтік дерттердің негізгі дәрісі деп те айтуға болады. Осы әлеуметтік дерттердің алдын алатын өте мықты сондай құрал болып есептеледі. Қазір мынау қоғамда қазір зайырлық ұғымы туралы көп айтылып жүр. Жалпы еліміздің ата заңында да белгіленген ғой, Қазақстан зайырлы мемлекет деп. Бірақ осы зайырлы деген ұғымға, жалпы зайырлылық деген ұғымға келген кезде қоғамда бір орныққан пікір жоқ сияқты көрінеді. Әрқайсысы дегенімізде жаңа радикал діни топтар болсын, немесе осы жаңа дәстүрлі дін ұстанамыз деп жүргендер болсын, әртүрлі осындай бағытта адамдар өздерінше бір түсіндіретін сияқты бұл ұғымды. Осы зайырлық ұғымын сіз маман ретінде нақты түсіндіріп берсеңіз. Енді ресми конституциямыздағы ол конституциялық қағида зайырлық. Ол конституциялық құндылық. Мемлекет дін ісіне араласпайды, діни ұйымдар мемлекеттің ісіне араласпайды. Сол секілді мемлекеттің идеологиялық бейтарапсыздығы діни салада дегендей осындай анықтамалар бар. Зайырлы мемлекет аруждан бостандығын қамтамасыз етеді. Дін, сенім бостандығын қамтамасыз етеді. Яғни конституция бойынша кез келген адам кез келген дін бойынша өмір сүре алады, немесе басқа тіпті дінге сенбеуге де мүмкіндік беріледі.
Біздің еліміз секілді көп ұлтты 18 ресми конфессиясы бар мемлекет үшін бұл қазіргі таңда баламасы жоқ жалғыз жол болып есептеледі. Көрдіңіз ба? Ал енді әлемде әртүрлі зайырлықты формасында болған мемлекеттер бар. Зайырлықтың да формалары көп. Көрдіңіз ба? Әртүрлі формалары бар. Ә, Дінге мүмкіндік бермейтін зайырлықтың формалары бар. Мысалы, Совет үкіметі зайырлы мемлекет болып есептелген, бірақ ол мейлінше дінді өзіне оппонент болып көрді, қарсылас болып көрді, идеологиялық қарсылас болып көрді. Сол үшін діннің әлеуетін басып отырды, потенциалын. Бұл да зайырлықтың бір формасы. Бірақ ол жерде зайырлық көп жағдайда атеизм деп қабылданды. Ғылыми атеизм. Ғылыми атеизм дегенде осында. Дін қарсылас болып тағайындалды ол жерде. Ал енді зайырлықтың екінші формасы бар, ол дінге, белгілі бір діндерге преференция береді. Преференциялық зайырлық деген. Мысалға, Ұлыбритания мемлекеті сондай преференциялық зайырлықтың бір моделін қолданады. Ол жерде патша, бір жағынан ол патша, екінші жағынан англикан шіркеуінің басшысы бір дінге басымдылық береді. Немесе Түркия, ол да зайырлы мемлекет. Бірақ Түркиядағы діни басқарма, мысалға бүкіл имамдар жұмыс істейтін діни басқарма, ол мемлекеттік мекеме. Имамдардың барлығы мемлекеттен айлық алады. Ол да зайырлы мемлекет. Конституциясында зайырлы лайық деп жазып қойған. Дегенмен преференция беріп қойған бір исламның бағытына. Ол исламның сүннидің ішіне ханафи бағытына басымдық беріп қойған. Бұл да зайырлықтың формасы. Себебі Түркия мемлекеті діни мемлекет емес, зайырлы мемлекет. Тура сол секілді діни нормалардың заңнамаға енгізуге мүмкіндік берген зайырлы мемлекеттер бар. Мысалға, Индия мемлекеті зайырлы мемлекет, бірақ ол жерде шариғат соттары бар. Немесе Израиль мемлекеті, ол зайырлы мемлекет, дегенмен ол жерде әділет министрлігіне бағынатын шариғат соттары бар. Немесе Оңтүстік Африка Республикасы, ЮАР, ол жерде зайырлы мемлекет, бірақ ол жерде де шариғат соттары бар. Тура сол секілді, яғни зайырлықтың осындай формасы да бар. Көрдіңіз бе? Біздің зайырлықтың формамыз бізде идентификационный деп айтылады орысша. Дін ұлттық бірегейліктің бір элемент ретінде қабылданады, және әрбір дін ұстанушыға мүмкіндік беріледі, бостандық бар. Бірақ мемлекеттік органдар діннің мәселесіне кірмейді, және діни мекемелерді мемлекеттің ісіне араласпайды деген қағидат бар. Себебі біреуіне басымдық берсе, аны қалған 17 конфессия бар. Көрдіңіз бе? Сол үшін қазіргі таңда ол біз үшін конституциялық қағидат болып есептеледі. Бұл жерде бір нәрсені жақсы түсіну керек. Біз Совет үкіметінен шықтық, тәуелсіз елміз. Біз үшін жеке менің ойым, зайырлық бұл ғылыми атеизм немесе дінге дұшпандық деген мағынаны білдірмейді. Керісінше, дінді ұстанам деген адам ұстана береді, ешқандай проблемасыз, ешқандай шектеу болмайды. Бірақ мемлекеттің мекемелері, мемлекеттің ұйымдары, олар дінге қарамайды, құзыретке қарайды, азаматтың біліктілігіне қарайды, дініне қарамайды, нәсіліне қарамайды. Осыны дұрыс ұғынған дұрыс. Себебі қазіргі таңда зайырлыққа қарсы көптеген насихат үгіттер жүріп жатыр. Бір мысал беріп кетейін. Мысалы, мұсылман елдерінің 57 мемлекет ислам ынтымақтастық ұйымының мүшесі болып саналады. Соның 21 мемлекеті діни, яғни ислам құқығымен жүретін мемлекет болып саналса, қалған 36-сы зайырлы мемлекет. Яғни ислам әлемінің жартысынан көп мемлекеттері зайырлы мемлекет болып. Арасында діни мемлекеттер де бар. Діни мемлекеттер бар, бірақ олар да де юре діни болып жазылған конституцияларында. Бірақ де факто олар да зайырлыққа қарай әрекет жасап жатыр. Мысалы, Біріккен Араб Әмірліктері конституциясында діни деп жазылғанмен, бірақ
де факто қазір турист болып көп адамдар барып жатыр. Ол зайырлы мемлекет. Фактически. Көрдіңіз бе? Әртүрлі діндерге мүмкіндік берген. Көп жағдайда дін қызметкерлері мемлекеттің ісіне ол жерде араласпайды. Көрдіңіз бе? Тура сол секілді мысалы қазақстандық азаматтардың бар, Мальдив аралдары бар. Ол да құқықтық тұрғыдан шариғат мемлекеті болып есептеледі. Бірақ фактически қарап отырмыз, ол жерде әртүрлі діндерге де, әртүрлі туристерге де келген адамдарға мүмкіндік беріліп жатыр. Көрдіңіз бе? Сол үшін 57 мемлекеттің жартысынан көбі зайырлы мемлекет болып есептеледі. Егер зайырлық дұрыс болмаса, бұл үмбеттің жартысынан көбі тұрған мемлекеттерінің бәрі дұрыс емес деген қорытынды шығады. Ол болса дұрыс емес деп есептеймін. Сол үшін біздің еліміз секілді көп ұлтты, көп дінді, поликонфессионалды мемлекетте зайырлық ешқандай бөлік шықпау үшін, ешқандай алауыздық, діни алауыздық, ұлтаралық алауыздық шықпау үшін осы зайырлық конституциялық қағидат бізге өте қажет деп есептеймін. Мысал беріп кетейін. Қазір енді Сирияда билікке бұрынғы деп айтайын, радикалдар келді. Бұрын оларды радикал деп есептеді бүкіл әлем. Тіпті 10 миллион сыйақы ұсталған кезде 10 миллион сыйақы тағайындалған, сондай береміз деген замандар болды. Қазіргі билікке келген адамдарға қатысты. Бірақ ол кісілерді мен енді біраз сұхбаттарын тыңдадым. 2011 жылдан бастап эволюция жасады. Бұрын басқа дін өкілдеріне, ұлт өкілдеріне төзімсіз еді. Қазір ол кісілердің үкіметінде христиан министр бар. Көрдіңіз бе? Себебі теория ол бір мәселе, а практикада ол мемлекетте әртүрлі дін өкілдері бар, әртүрлі ұлт өкілдері бар. Осылардың бәрін ұйытып отыру үшін, бір белгілі алауыздық шығып кетпеу үшін, бүлік шығып кетпеу үшін, азаматтық қақтығыс шығып кетпеу үшін осындай принциптерді сақтау маңызды. Көрдіңіз бе? Кей жағдайларда сақтауға да тура келеді дейсіз ғой. Әрине, Елдің мемлекеттік әрине, қауіпсіздігі әрине. үшін. Болмаса біреуіне басымдылық берілсе, екінші топ шығады. Бізге неге бермейсіз? Себебі енді құқықтың негізгі принциптерінің қатарында теңдік деген құқық бар. Теңдік. Көрдіңіз бе? Ал енді біреуіне басымдылық берсеңіз, қалғандардың құқығы тапталады деген сөз. Біреуіне басымдылық берсеңіз, басқалардың құқығы азаяды деген сөз. Сол үшін теңдікті сақтау үшін осындай принцип қажет. Ислам тарихында зайырлық деген дін тарихында бұрыннан, яғни пайғамбардың заманынан бар ма, жоқ әлде бұл кейін келе? Бұл былай, зайырлық деген өзі светскость дейді орысша, лаицизм дейді французша. Бұл негізінде ұғым ретінде, мына құқықта болсын, саясаттануда болсын, кейіннен пайда болған ұғым. Бірақ біз пайғамбар саллаллаху заманымен салыстыратын болсақ, бұл жерде құқықтық плюрализм туралы айта аламыз. Яғни пайғамбар саллаллаху басқа құқықтық жүйелерді мойындады ма, мойындаған жоқ. Басқа дін өкілдерін өз қоғамында мойындады ма, мойындаған жоқ па? Мысалға, Құранда ләкум динукум уалия дин деген аят бар. Сіздің дініңіз сізге, менің дінім маған деген. Бұл сол дін бостандығының бір көрінісі. Немесе 622 жыл қол қойылған Мәдина конституциясында лил яхуди динухум ва лил муслимина динухум деген бап бар. Яхудилердің діні өздеріне, мұсылмандардың діні өзіне. Бұл да бір зайырлық принципінің көрінісі. Ля икраха фид-дин, дінде мәжбүрлеу жоқ деген. Көрдіңіз бе? Осындай принциптердің көрінісі. Бірақ тура қазіргідей мүмкін сол жақта таба алмайтын шығарсыз. Дәлме-дәл. Енді әртүрлі формалар, нелер, саясаттану категориялар дамиды ғой. Сондықтан дәл баламасын таппауыңыз мүмкін, дегенмен осындай ар-жан бостандығы, дін бостандығы, сенім бостандығы секілді нәрселерді сіз ол жерде көре аласыз. Ал негізінде фактически дейді ғой, де-факто зайырлық Харун ар-Рашид халифаның кезінде пайда болады.
Абу Юсуф болу керек. Имам Абу Юсуф, имам Абу Ханифаның шәкірті. Қади әл-Қудат, қазил Қузат, яғни бүкіл қазылардың верховный жоғарғы қазысы болып тағайындалады. Және Абу Юсуфке бүкіл дін мәселелері тапсырылады. Бұдан кейін мына имамдар тағайындау, діни пәтуаға жауап беру деген мәселелер сізге тиесілі деп сол кісіні тағайындайды. Патша әкімшілік, конституциялық, салық, әскери, экономикалық секілді мәселемен айналысады да дін мәселелерін Абу Юсуфқа тапсырады. Сол жерде атқарушы билік пен дін функциялары бөлінеді. Ол да бір 100% қазіргі зайырлықпен сәйкес деп айта алмаймын, дегенмен бір көрініс ретінде айта аламыз. Сосын ол басқа да нелерге, династияларға өтеді. Осман империясында Диван Хумаюн бар. Диван Хумаюн деген қазіргі үкімет қой. Сол үкіметтен бөлек Шейхул Ислам деген атақ болған. Ол дін істеріне жауапты тұлға. Ол да Диван Хумаюнға кірмеген. Диван Хумаюнның мүшесі емес, Шейхул Ислам. Бірақ бүкіл діни мәселелерге жауап берген. Үкімет бөлек, дін ісі бөлек. Көрдіңіз бе? Алаш зиялылары да өзінің конституциясында айтады, дін ісі мемлекеттен бөлек деп жазған. Дін ол біздің ұлттық бірегейлігіміздің бір элементі, оны ешкім жоққа шығармайды. Бірақ бұл жерде дін ісі мемлекеттің ісінен бөлінген деп. Бір-біріне араласпайды дейсіз ғой. Ал Орта Азиядағы көрінісі Алтын Ордадан басталады деп айта аламыз ба? Мен енді тарихшы емеспін, исламтанушымын. Дегенмен, мына Ибн Баттутаның саяхаты бар. Алтын Ордаға жасаған. Өзбек ханның тұсында Ибн Баттута атақты саяхатшы, біраз кітаптары бар. Сол Рихлат Ибн Баттута деген кітабы бар. Сол Алтын Ордаға келеді Өзбек ханның заманында. Сол жерде жалпы мемлекетте Шыңғыс ханның жасағы бойынша дін бостандығы болады. Азаматтардың ішінде мұсылмандар да бар, буддистер де болды, христиандар да болды, басқа діндегілер де болды. Көрдіңіз бе? Және Өзбек ханның жанында 3 мазхабтың қазысы болды дейді Ибн Баттута. Ханафи мазхабы, Малики мазхабы және Шафии мазхабының 3 қазысы болды. Сосын жарғышы, Яргучи деп жазады ол Ибн Баттута. Яргучи, яғни жарғышы, жергілікті салт дәстүр бойынша сот жүргізетін тұлғалар болды. Және басқа дін өкілдері үшін сол дін өкілдері сот ретінде де болған деп жазады Ибн Баттута. Бұл жерде де ар-жұрдан бостандығы, дін бостандығы, сенім бостандығы деген ұғымдар қазіргі зайырлықтың белгілері ретінде қабылданатын ұстанымдар болды деп айта аламыз. Мен бірақ тарихшы емеспін, тек осы бір кітаптан оқығанды айтып отырмын. Одан артық енді тарихшылардан сұрау керек шығар. Жақсы. Рахмет, Мұхтар Мағауин, жазушы, ғалым, тарихшы атамыздың осы жақында шыққан Алтын Орда деген кітабында да осы әңгімені атап өтеді. Солай ма? Керемет. Ибн Баттутаның осы саяхатын келтіреді. Жалпы көп жерде енді кітаптың жалпы барысында тарауларға, тақырыптарға сай, әсіресе осы Алтын Ордадағы дін, саясат, ғылым, білім, өнер, мәдениетке қатысты келтірген деректердің ішінде осы Ибн Баттутаның да деректері бар. Жаңа сол сіз айтып отқандай, ислам дінін ұстанатындарға дін мамандары, басқа жаңағы діндерді ұстанатындарға, яғни Шыңғыс хан жасағымен үкім жүргізеді деп атап өткен екен. Демек, қазіргі біздің қоғамдағы, еліміздегі осы конституцияда атап көрсетілген зайырлық ұғымы күні кеше шыққан емес, бұрыннан бар. Белгілері бұрыннан бері бар. Енді ұғым дейсіз. дәл қазіргідей болды деп айта алмаймын, дегенмен белгілері болды. Оны дұрыс түсіндіре білу керек, дұрыс тәпсірлеу керек. Қазіргі қоғамдағы факторларды айтып кеттім ғой, көп ұлтты елміз. Енді Құдайдың жазымышымен елімізге әртүрлі ұлттар қоныс аударып кезінде кейбіреулер еріксіз, көрдіңіз бе? Әртүрлі саясаттың құрбандары болды. Сол үшін енді осы
алуан пікірлік бар біздің елде. Алуан түрлі ұлттар мен діндер бар. Осылардың барлығынан ұлт мемлекет құру үшін және бұл ұлт пен мемлекет жалғасу үшін осындай қағидатқа, конституциялық қағидатқа біз мұқтажбыз. Бұл зайырлық ұғымын бірақ тек қана діни бағытта ала алмайтын сияқтымыз. Жоқ, ол құқықтық принцип қой, конституция. Ол мемлекет дін арасындағы қарым-қатынасты реттейтін принцип ол. Принцип. Бірақ дегенмен бұны мысалы ұлттар арасында да енді кейде бір араздық туып кете жаздайтын жағдайлар болады ғой, әртүрлі. Осы кезде де осы зайырлық принципін ұстану керек шығар. Мысалға, жаңа өзіңіз атап өткендей, әртүрлі ұлт өкілдері бар бізде. Халықтың басым бөлігін құрап отқан. Негізгі мемлекет құрушы ұлт қазақ, бұдан басқа да үлес салмағы жоғары ұлттар бар. Бірақ діні басқа. Иә, ұлттық құндылықтар, мәдениеті бөлек деген сияқты. Иә, солардың ұлттық құндылықтарына, өздерінің дініне, мәдениетіне қатысты болатын бір шаралар болады ғой. Иә, осыларға қатысты да осы зайырлық, жаңағы төзімділік деген нәрсені ұстану керек қой деп отырған ғой. Дұрыс айтасыз. Бағана айтып кеттім ғой, Құранның принцибі сіздің дініңіз сізге, менің дінім маған. Сол үшін бұл жерде ешқандай кедергі жоқ. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның кезінде болсын, тіпті кейінгі сахабалардың кезінде де, кейінгі ислам діні жалпы басқа діндерге өте төзімді көзбен қарайды. Көрдіңіз ба? Өте толерантты болып есептеледі. Көрдіңіз ба? Сол үшін бұл жерде бізде елімізде басқа ұлт өкілдеріне, дін өкілдеріне барлық мүмкіндік жасалған. Оларда өз мәдениеттері үшін достық үйлері бар. Өздерінің мысалы кейбір ұлттардың театрлары бар, диаспоралары бар. Енді әртүрлі мүмкіндік беріліп қойған. Сол үшін тілін үйренуге, мәдениетін үйретуге мүмкіндік жасалып қойған. Кейде болып тұрады, енді қақтығыстар әртүрлі болады. Ол міндетті түрде дін, немесе этнос, немесе басқа да мәселе, кейде басқа дүниелік мәселелер үшін қақтығыс, тұрмыстық жағында. Енді қазір бізде мысалға проблема отбасылық зорлық зомбылық. Отбасыда кәдімгі өте жоғары деңгейде бізде зорлық зомбылық болып жатыр. Заңды қатайтса да мемлекет осы уақытқа дейін жалғасып жатқан осындай зорлық зомбылық бар. Бұл да көрдіңіз бе? Бұл жерде ешқандай этнос, дін мәселелері емес. Бұл жерде сол тұрмыстық себептері, психологиялық тағы да басқа себептері бар. Оның да сала мамандары бар, олар айналысып жатыр. Иә. Түсінікті. Иә, бұл жерде айтайын деген мынау еді да, яғни әсіресе бізде отқан қазақ ұлтының өкілдері басқа өзге осы елде өмір сүріп жатқан өзге ұлттарға да жаңағы төзімділік таныту деген мәселе ғой. Иә. Пайғамбарымыздың бір сөзі бар. Муахид туралы. Муахид деген мұсылмандардың арасында өмір сүріп жүрген мұсылман емес адамның жағдайы. Пайғамбарымыз айтады, кімде-кім муахидті өлтірсе, малын тартып алса, басқа да зұлымдық жасаса, ол адам жұмаққа кірмейді дейді. Көрдіңіз ба? Сол үшін муахидтің оның өзінің ақысы бар. Ол да кәдімгідей біздің құқығымызбен тең осы елдің азаматы және азаматшасы. Оны да ескеру керек. Қазіргі таңда енді әлем бәрі аралас қой. Бұрынғыдай бір ұлтты мемлекет деген нәрсе жоқ қазір. Бір этнос немесе бір дінмен жүретін қазір мемлекеттер жоқтың қасы. Мен енді білмеймін. Себебі туризм бар, миграция деген нәрсе бар. Көрдіңіз ба? Бәрі аралас болып кеткен. Мына жер таза тек қана мынандай ұлт тұрады деп айту өте қиын. Немесе тек қана мына дін өкілдері бар деп те айту қиын. Немесе тек қана мынандай мозаикалық болып кетіп жатыр да әлем. Біздің азаматтарымыз басқа елге барып жұмыс істеп жатыр. Басқа елдің азаматтары біздің елімізге туристер келіп жатыр мысалы. Вот туристке де бір белгілі деңгейде төзімділік болу керек. Себебі ол турист келіп біздің экономикамызға қаржы құйып жатыр. Жеп жатқан тамағы бар, жатқан пәтерімен немесе қонақ үйі бар. Оның бәрі салық қой. Оның бәрі біздің экономикамызға түсіп жатқан кіріс. Оған да төзімділікпен қарау керек. Қай жақтан келсе де, мысалға.
Бізде кейде ол да төзімділік байқалмайды кейде, мысалға, көрдің бе? Соған байланысты сізден сұрап Өте отқаным. дұрыс. Сол үшін мына туристті да сыйлау керек, келген. Иә. Ол үлкен кіріс елге, мысалға. Ол жаңарып тұратын да кіріс қой. Мысалы, адамдар, Қазақстан азаматтары шетелге барып демалады ғой, тура сол секілді біздің елге келіп демалсын. Біздің елде қаражат жұмсасын. Әрбір турист кем дегенде бірнеше $100,000 тастап кетеді. Бәленбай, мысалы, 100 мыңдаған теңге тастап кетеді. Тамағын ішеді, көлігіне мінеді, таксисіне мінеді, пойызбен жүреді, самолетпен мінеді, не істейді. Оның ішінде аэропорттың несі бар дегендей. Көп пайдасы өте көп. Сол үшін саяхатшылар, туристер жақсы ол. Төзімді болу ол жалпы біздің ұлтымыз бұрыннан бері солай ғой. Қаншама ұлт осы даламызға айдалды. Тарихтан Тарихта бәріне мүмкіндік жасауға тырысты. Мгм. Кейде қараймын ғой, мынау солтүстік Кавказдарының ақсақалдары. Ол бізге өте қатты риза, біздің елімізге. Себебі кезінде анау мал вагондармен алып келді ғой олар. Сосын есіктерін ашып не істеді, жіберді. Сол кезде біздің аталарымыз жағдай өздерінде де қиын болса да мәз емес, бірақ бөлісті. Жоғымен бөлісті. Анағы азығымен бөлісті. Бөліп берді. Өзі мұқтаж болса да бөлісіп, әйтеуір мүмкіндік жасады. Сол көшірілген халықтарға қамқорлық жасады. Бұның бәрі үлкен сауап қой. Мүмкін Құдайдың бізге берген осындай байтақ жерінің сол басқа ұлттардың берген батасы да, дұғасы да бар шығар. Оны да ескеру керек та. Вот. Сол үшін пейіліміз кең болған, негізінде аталарымыздың пейілі өте кең болған. Жаңа малымды алсаң да пейілімді алма деген Пейілімді әңгіме алма, содан өте шыққан дұрыс. ғой. Өте үлкен құндылық ол. Иә. Қазір пейіл азайып жатқан секілді. Көрдіңіз ба? Тарылып жатқан Тарылып жатқан секілді. Негізінде байқалады. Бұрынғы кездің адамдармен қазіргі салыстыратын болсақ, пейіл шамалы тарылып жатқан секілді. Бұрынғы аталарымыз өздері өте қиын жағдайда өмір сүрді. Бірақ анау солтүстік Кавказдан бірсыпыра халықтарды алып келді. Ана Крымнан алып келді, Кореядан алып келді. Бүкіл ұлттарды осы жерге тастап кетті ғой. Бірақ солардың бәріне ие болды, солардың батасын алды. Әлі күнге дейін солтүстік Кавказда кейде қараймын, домбыраны алып, қазақтарға деп рахмет, мың алғыс деп өлең айтатын ақсақалдар бар. Германияға көшіп кеткен біздің немістер, көрдіңіз бе, шапан киіп, біз кимейтін ұлттық киімдерді киіп, бата беріп отыр кәдімгідей. Ет асып, дұрыс айтасыз. Енді мына жерде тағы келесі конституцияда бекітілген тағы бір не дейміз, принцип дейміз бе, мемлекеттің басты байлығы адам дейді ғой жаңағы. Өте дұрыс айтасыз. Осы жерде жаңағы әңгімені жаңағы ұлттық құндылықтарға қарай бұрып келе жатқанымыз ғой. Яғни жаңағы сіз атап өткен осындай қазақтың дархан көңілі, пейілі, осының бәрі түбінде осы ұлттық құндылықтармен жаңағы астасып жатыр деп ойлаймын. Өте дұрыс айтасыз. Және жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, қазір бұрынғымен салыстырғанда тарылып бара жатқан сияқты деп. Осының барлығы сол ұлттық құндылықтың жетіспеушілігінен ба сонда? Солай болу керек. Солай болу керек. Жалпы құндылық қазір енді дүние, қоңыс, ақша құмарлық, көрдіңіз ба? Осындай нәрселер алға шығып жатыр. Біздің аталарымыз андай қазіргідей зәулім үйде тұрмаған. Шүкір, елімізде 500 квадратта, 1000 квадратта өмір сүріп жатқан азаматтарымыз аз емес. Біздің бірақ пейілі өте кең болған. Көрдіңіз ба? Бұрын ауылдан шыққан бір кісі бір қалаға тұрса, болды, бүкіл ауыл сол кісінің үйінде тұратын еді. Ол айтпайды, мынау не кеп жатыр, не кетіп жатыр бұлар, не істеп жатыр бұл жерде деп. Әйтеуір туыс ағайын деп тұра береді. Сол үйден 5-6 студент өтеді. Көрдіңіз ба? Бұрын солай еді. Қазір кішкене пейіліміз азайған секілді, тарылған секілді. Енді адам құндылығы деген кезде әрине ең басты құндылық дін бойынша да,
заң бойынша да адам, адамның құқығы, адамның бостандықтары, адамның денсаулығы, адамның ар намысы, адамның мал мүлкі секілді құндылықтар болады. Діни тұрғыдан да мақсат болып есептеледі және заң тұрғысынан да қорғалған. Енді бүгін сол ауданда дәріс оқыған кезде осыған назар аудардым. Жалпы діндарлыққа қатысты бізде бір деформация бар. Енді дінде құдай ақысы деген ұғым бар, кісі ақысы деген ұғым бар. Қазақ оны құдай ақысы, құл ақысы деп екіге бөледі. Дінде де ол бар. Сосын үшінші түрлі құқық бар. Ол жерде құдайдың ақысы да бар, кісінің ақысы да бар. Негізінде діндарлықта тақуалық кісі ақысын орындаумен өлшенеді. Қазіргі таңда адам ақысы емес, керісінше тақуалықты тек қана құдай ақысын орындаумен ғана өлшейді. Яғни құдай ақысы дегеніміз не? Ол дәрет, намаз, ораза, зекет, қажылық. Ол діннің тірегі, оған ешқандай дау жоқ. Бірақ дін тек қана осымен шектелмейді. Мынау құдай ақысынан бөлек адам ақысы деген нәрсе бар. Және адам ақысы, материалдық ислам құқығын алсаңыз, ол ислам құқығының 85-90%-ын құрайды. Көрдіңіз ба? 10-15% кітаптардың құдай ақысы, 85-90% құл ақысы. Басым Адам көпшілігі ақысы. адам. Көпшілігі. Бізде не бар? Құдай ақысын жасаймын деп, адам ақысын жеп жүрген адамдар бар. Адам кісі ақысын бұзып жүрген адамдар бар. Енді осыған қатысты ауданда да бүгін дәріс оқыдым. Мысалға мынандай хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан екі әйел туралы сахабалар сұрақ қояды пайғамбарымызға. Бірінші әйел түні бойы намаз оқиды, күндіз ораза ұстайды. Бірақ көршісіне тілімен тіл тигізеді, көршісін ренжітеді. Яғни құдай ақысын толық орындап жатыр, адам кісі ақысын бұзып жатыр. Пайғамбарымыз ол әйел кісі туралы ол тозақлық деген. Ол тозақта деген. Екінші әйел туралы сұралады. Ол кісінің түнгі намазы жоқ, күндізгі оразасы жоқ. Шамалы құрт секілді құрғатылған сүттен садақа береді. Бірақ ешкімге тілмен тиіспейді. Ешкімді ренжітпейді. Зиян келтірмейді. Яғни құдай ақысына келгенде шамалы кем, ал адам ақысын бұзбайды. Кісі ақысын орындайды. Пайғамбарымыз бұл әйел жұмақты дейді. Көрдіңіз ба? Бізде мынандай бір не болып қалған, тек қана құлшылықпен, жоралғымен адамдарға тақуа деп баға беру. Жоқ, тақуалық ол адамдар арасындағы қарым-қатынастар. Көрдіңіз ба? Осы жерде дінді айтады осыны, және бағанағыдай конституциялық құндылық ретінде адам бірінші неде тұрады. Көрдіңіз ба? Осындай хадистер көп, мен енді бірсыпыра рет подкасттарымда айттым, бірақ бұл діни сананы қалыптастырғанда, құдай ақысынан бөлек осындай кісі ақысына жеме, кісі ақысына кірме, біреуді өлтірме, біреудің мал мүлкіне қолыңды сұқпа, біреудің ар намысын таптама, біреуге зиян беруші болма. Міне тақуалық сол жерден басталады. Көрдіңіз ба? Осында ескеру керек, кешірім сұрайық. Діни сананы қалыптастырғанда осындай адам ақысына көбірек мән беру керек. Жемқорлықпен параны алып ал, бұның қаржылыққа бар, ал енді мен тап-таза болып қайтып келдім деп, ол қате түсінік. Себебі 20 миллион адамның ақысын жедің сен. Одан кейін ол Алла Тағала құл, адам, кісі өз ақысын кешірмей, Құдай ол адамды кешірмейді. Себебі атақты хадис бар. Пайғамбарымыз айтады, Алла жолында шәһид болған кісінің барлық күнәсі кешіріледі. Тек қарызы кешірілмейді. Неге? Қарыз ол адам ақысы, кісі ақысы. Сол кісі өз ақысын кешірмей, Құдай оны кешірмейді. Осындай хадистер, аяттар өте көп. Сондықтан бұл жерде
діни діндар адамдардың санасын қалыптастырғанда ұлт құру дедік қой, ұлт құрылысы дедік қой. Сол жерде осы адам ақысына көбірек мән беріп назар аудару маңызды болып есептеледі. Түсінікті. Көп рахмет. Яғни кісі ақысын жемеу деген нәрсе бұл түптің түбінде сол жүректің тазалығынан және оны қалыптастыратын өзіміздің ұлтымыздың ұлттық құндылықтары болып тұр ғой, ғасырлар бойына өндіріп келген. Яғни жаңағы дін жолында жүрген, дін жолында дегенде, яғни дінді ұстанатын деп айтайықшы, дінді ұстанатын ол мынау деп, мысалы мынадай мазхаб, мынадай радикалды деп бөлмей ақ қояйық. Жалпы дінді ұстанатын адамдардың ескеру керек нәрсесі дейсіз ғой сонда. Иә. Былай ғой, Құдаймен енді ғалымдар солай жазады, адам мен Құдайдың арасындағы қарым-қатынасының негізінде Құдайдың кешіруі жатыр дейді. Адам Құдай ақысынан бір нәрсені қателесіп дұрыс жасамаса, Құдайдың кешіруі өте жоғары ықтимал болып есептеледі. Ал адамдар арасындағы қарым-қатынаста негіз болған нәрсе ол құқықтардың орындалуы, міндеттердің орындалуы. Себебі Құранда айтылады, ол күні яума яфиррул мар'у мин ахихи ва уммихи ва абихи дегендей көптеген аяттар бар. Ол күні адам әкесінен қашады, досынан қашады, әйелінен қашады, баласынан қашады, бүкіл адамдардан қашады. Неге? Себебі ақирет күнде әрбір зардап шеккен адам өзінің ақысын талап етеді. Осындай аяттар көп. Мағынасы осындай дейсіз ғой. Осында себебі Құдай кешірмейді да анау адам кешірмейінше. Әрбір адам өзінің ақысын талап етеді. Сен маған бүйттің ғой баяғыда. Сен менің малымды жеп кеттің, сен мені ренжітіп кеттің, сен мені бағанағы ұрып кеттің, бүйттің, сүйттің дегенде ертең әрбіреуі өзінің ақысын талап етеді. Адам қашады сол кезде. Өзінің елінен қашады, туыстарынан қашады. Неге? Себебі адам ақысы кешірілмейді, сол адам кешірмейінше. Ал адамда сауап жоқ беретін. Сол кезде анау зардап шеккен адамның күнәсін мойнына алады деп айтылады. Бұл енді банкрот туралы атақты хадис бар. Оны да айтып кетейін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям банкрот кім деп сұрайды ғой. Сахабалар банкрот ақша, мүлкі, дүниесі жоқ адам деп айтады. Сол кезде пайғамбарымыз банкрот негізінде намаз, оразасы, зекеті түгел адам дүниеде осы Құдай ақысына қатысты жоралғылардың барлығын жасаған адам. Бірақ ақирет күнінде бұл адам тау-тау сауаппен келеді дейді. Содан кейін біреуді өлтірген, біреудің ар-намысын таптаған, біреуге зорлық-зомбылық әрекеттерін жасаған, біреуді алдаған, біреуді ренжіткен, біреуге тілмен тиіскен, көрдіңіз ба? Осы зардап шеккен адамдардың барлығы оның сауабын алады дейді. Ананың сауабы біткесін өз күнәларын береді дейді. Және тау-тау сауаппен келген сол адам тау-тау күнәмен қайтады дейді. Міне нағыз банкрот. Бұл хадисте маңызды болған мәселе осы біздің Құдай және кісі ақысыларына қатысты. Бұл адам өмір бойы құлшылықтарын, жоралғыларын, Құдай ақысын өтеп келген. Бірақ кісі ақысын көп бұзғанда міне сол адам банкрот болады. Сол үшін Құдай ақысынан бөлек мына кісі ақысын да сақтау өте маңызды. Біреуді өлтірмеу, біреудің денсаулығына зиян бермеу, көрдіңіз ба? Біреудің ақылына зиян бермеу, біреудің ар-намысына тіл тигізбеу, таптамау, мал мүлкіне қол сұқпау, көрдіңіз ба? Осындай нәрселер өте маңызды. Өте маңызды. Ғайбаттамау, жамандамау секілді өте көп кісі ақысы бар. Құдай ақысынан көп кісі ақысы. Өте керемет. Ата-ананың ақысы бар, баланың ақысы бар, көршінің ақысы бар. Енді қазақта көрші ақы, Құдай ақысы дейді, Тәңір ақысы дейді. Міне осы ақылардың бәрін орындау керек. Пайғамбарымыз айтады ғой, фаати кулли зи хаққин хаққаху. Әрбір ақы иесіне ақысын қайтар. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, мына көздің ақысы бар, шаршаған кезде демал дейді. Мына дененің ақысы бар. Дененің ақысы енді кем дегенде таза жүру, демалту, дұрыс тамақтану,
спортпен шұғылдану. Көрдіңіз бе? Бала шағаның ақысы бар, туыстың ақысы бар, елдің ақысы бар, мемлекеттің ақысы бар. Мысалға, әскерге бару, салық төле, бәріміз салық төлейміз, жұмыс істейміз. Көрдіңіз бе? Вот. Міне осы ақылардың барлығын өтеу бұл мұсылмандықтың көрінісі, тақуалықтың бір көрінісі болып табылады. Ал мен мына жақты түгендедім, мына жақ не болса болсын десең, ол үлкен қауіп. Ол банкрот ондай адам. Банкрот болады қиямет күнінде. Осында айтып жүрміз, жалпы бүгін дәрісте де айттым халықтың алдында. Осы тақырыптарды қозғау керек деп есептеймін. Бұны көбірек насихаттау керек екені расымен. Жаңағы Конституцияда жазылған мемлекеттің басты байлығы адам дегеннің Әрине. бір өте бір жақсы терең түсіндірмесі болып Солай ғой. есептеймін. Бұл жерде және екі ұғымды түсініп отырмын да. Күнә және кінә деген ұғымда. Күнә бұл Құдайдың алдындағы дейді ғой. Құдай өзі кешіре ме, кешірмей ме өзінің жаңағы қалауына байланысты. Әрине. Кінә деген адамның алдындағы деп. Мынау орыс режиссері Павел Лунгин деген кісінің «Остров» деген фильмін көрген болсам 4-5 жыл. Мен де көрдім. Осы жақсы кісі ақысы дегенді жақсы түсіндіреді. Сонда бұл жалпы енді ортақ адамзаттық принцип деп қабылдау керек бұны да. Дұрыс, өте дұрыс. Барлық дінде де бар шығар деп ойлаймын. Әрине. Барлығы. Барлық діндерде басқаға зиян келтірме деген ұстаным бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ислам құқығының ережесіне айналған хадис бар. Ла дарара ва ла дирара фил ислам. Дінде зиян беру жоқ, біреуге зарар беру жоқ, және берілген зиянға қарымта зиян беру жоқ деген. Яғни мұмин деген кім? Момын деген кім? Момын деген, мұсылман деген сөз. Ал-му'мину ман аминаху насу аля димаихим ва амуалихим. Момын адам басқа адамдардың жаны мен малы қауіпсіздікте болған адам. Яғни басқа адамның малына және жанына ешқандай зиян келтірмейді ол адам. Бұл муминнің анықтамасы. Барлық адамдардың жаны мен малы қауіпсіз жағдайда ол кісі тарап. Бұл момынның анықтамасы. Бұл имам Ахмад ибн Хамбалдың мазхабы. Уәл муслиму ман салимаху әл-муслимуна мин лисанихи ва яди. Мұсылман адам, басқа мұсылмандар оның тілінен және қолынан қауіпсіздікте дейді. Уәл мужахиду ман жахада нафсаху фи таатилла. Жихад жасап жүрген адам, ол өз кемшілігімен, өз нұқсан кемшіліктерімен күресіп жүрген адам. Әрбір адамның бойында кемшіліктер болады, надандығы болады, тәкаппарлығы болады, сараңдығы болады. Бағана әртүрлі осындай кеселдер болады. Міне нағыз мужахид ол осы адамның ішкі нәпс құмарлығымен күрескен адам дейді. Уәл мухаджиру ман хаджара ма нахаллаху ан. Ал мухаджир, Алла жолында күшкен адам, ол Құдайдың тыйым салған нәрсесінен қашқан адам дейді. Міне бұл 4 анықтама Ахмад ибн Хамбалдың хадисінде бар. Сол үшін кез келген дінде басқасына зиян келтірме деген нәрсе бар. Тірі жанға зиян келтірме. Ал енді белгілі бір хадис бар. Ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафси. Өз бауырына, өз қалаған нәрсесін бауырына жақсы көрмейінше, ешбіреуіңіз иман келтірмейсіз дейді пайғамбарымыз. Өзіме қалаған нәрсені сізге де қалау керекпін. Өзіме қалаған жақсы нәрсені басқасына да мен қала керекпін. Асқар мырза, көп рахмет. Тұшымды жауаптарыңызға, көкейде жүрген сұрақтарға өте жақсы жауаптар алдық. Сонда қорытындылай келгенде, бұл біздің ұлттық болмысымызды, бейнемізді сақтап қалатын бұл ұлттық құндылықтар болып тұр. Бұрыннан келе жатқан өзіміздің ата-бабаларымыздың өндіріп кеткен ұлттық құндылықтар. Дұрыс айтасыз. Енді осы қорытындылап, мына бір сұрақ қойсам бізге, осы ұлттық құндылықтарды кішкентай кезінен балаларға сіңіру жайында, көкейіне құю жайында маман ретінде айтсаңыз.
ұлттық құндылықтарды? Ұлттық құндылықтарды насихаттаудың бірінші жолы ол тіл. Тіл ол адамның мынау ойлау жүйесінің кілті. Тіл арқылы құндылық беріледі. Тіл арқылы ұлттың ұстанымдары беріледі. Тіл арқылы адам тарихи жады қалыптасады. Екіншіден бұл мәдениетіміз. Үшіншіден дәстүрлі дініміз. Көрдіңіз ба? Салт дәстүріміз. Осының барлығы біздің мәдениетіміздің, осы біздің ұлттық бірегейлігіміздің элементтері болып есептеледі. Осының бәрі күшейіп келе жатыр, шүкір. 90 жылдарға қарағанда осы ұғымдардың бәрі дамып жатыр. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз жалпы болашағымыз шүкір жақсы деп есептеймін. Бізде регресс емес, прогресс жүріп жатыр. Қазіргі таңда ұлттық құндылықтарды насихаттайтын контент көп. Осы ұлттық жадымызды жаңғыртып жатқан мамандар көп, тарихшылар көп, саясаттанушылар, әлеуметтанушылар. Көрдіңіз ба? Әртүрлі саланың мамандары көп. Сол үшін біз 90 жылдармен салыстыратын болсақ, біз өте жоғары деңгейде прогрессте жүріп жатырмыз. Біздің қазір мықты әншілеріміз бар әлемдік деңгейде, мықты киномыз бар, мықты әртүрлі салада мамандарымыз бар. Сол үшін біз тек прогрессте кетіп жатырмыз деп ойлаймын. Регресс емес, керісінше дамып, демографиялық тұрғыдан да шүкір. Көрдіңіз ба, 90 жылдар біз бір сәтте 14 миллионға түсіп кеттік қой. Қазір шүкір 20 миллионға жетіп қалдық. Бұл одан ары осылай дами береміз деп есептеймін. Құдай елімізді аман қылсын, иншалла, жұртымыз тыныш болсын. Солай жалғаса береді деп ойлаймын енді. Рахмет. Иә, енді 90 жылдары тәуелсіздік алғаннан кейін енді бүткіл мұсылман елдеріне, жалпы әлемге тәуелсіз ретінде мойындалғаннан кейін есік аштық қой. Иә, түрлі тек ислам дініндегі бағыттар емес, басқа да діндердің өкілдері кірді. Бірақ осы 35 жылға жуық уақыт болып қалды тәуелсіздік алғанымызға. Осындай әртүрлі қоғамда, жаңа сөз басында өзіңіз айтып кеткендей, адам дертке шалдыққан сияқты қоғамда дертке шалдығады дедіңіз ғой. Сол дерттерге шалдығып қалғаннан кейін бұның енді қалай шешім табамыз деп жолын іздегенде осы түптің түбінде айналып келіп осы түп қазығымызға, ұлттық құндылықтарға оралу деген мәселе тұр ғой. Бұның ар жағында сол мына яссауи ілімі, бекет ата ілімі деген нәрселер. Осы ілімді қайтадан кеңінен насихаттау керек сияқты. Иә. Сонда ғана қоғамдағы мәселелерді шешіп, қайтадан жаңағы айтқан жақсы жаңағы биікке өзіміздің Иншалла. биігімізге көтерілеміз деп ойлаймыз. Алласы. Сізге көп рахмет. Рахмет Уақыт сізге. бөліп біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Сізге деніңізге саулық тілейміз. Аумин, рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз. Осылай елге қызмет ету жолында шаршамаңыз, талмаңыз, аман жүріңіз. Рахмет сізге. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.